Ассаламу алейкум. Отамыздың екісі бейсенбі тікелей эфирде қортын жаңалықтармен ғани өтіп байылы. Алдымен аңдатпа. 31 шілде күні Жамбыл облысында жүк вагондарының рейстен шығып кетуінен жолдарынан қалған жолаушыларға 4,5 миллион теңге өтемақы төленді. Ақтөбе өңірінде мал ұрлығы өршіп тұр. Тек өткен аптаның өзінде аймақта 8 қылмыстық іс тіркелген. Мал тасымал мен ет өнімдерін сатуды заңсыз тосқауыл болу үшін тәулік сайын қалаға келетін жүк автокөліктерінің құжаттарын тексеріп ұдайы қадағалайды. Ерекше мәртебелі нысандар, Алматы қаласындағы бірқатар ғимарат тарихи мәдени маңызы бар ескерткіштер тізіміне енді. Ақтөбе облысы нұрлы жер бағдарламасы бойынша көп тұрғын үй пайдалануға берген үздік өңірлердің бірі. Өткен жылы аймақта 175 мыңнан астам шаршы метр баспана бой көтерген екен. Бұдан басқа аурухана, мектеп, балабақша секілді әлеуметтік маңызды нысандар құрылысы да қарқынды жүріп жатыр. Бір сөзбен айтқанда бюджет қаржысы тиімді игерілуде. Десе де кемшін тұстар да жоқ емес. Бүгін сол тұралап тұрған салалар бойынша өңір басшылығы есеп берді. Қаржының қайда жұмсалғанын жайын баяндады. Әріптесім Жұрағат Баман жалғастырады. Қазына қаржысын тиімді игеріп, экономикалық өсімнің 10 көрсеткіштеріне қол жеткізіп отырған өңірлердің бірі Ақтөбе облысы. Бүгін осы аймақ басшылығы мен қаржыгерлері елордаға келіп есеп берді. Жауапты өкілдер алдымен жағымды жаңалықтармен бөлісті. Айтуларынша, өткен жылы жалпы өңірлік өсім 5,6%-ға өскен. Құрылыс қарқыны да жаман емес. Былтыр пайдалануға берілген тұрғын үй көлемі 175,7 мың шаршы метрге ұлғайып, 792,3 мың шаршы метр болған. Бюджет ақшасын игеру кезінде кеткен кемістіктер де жоқ емес. Мәселен, жергілікті автомобиль жолдары басқармасы, мердігер компания Шұбарқұдық, Ойыл, Қобда жол учаскелерінде жұмыс көлемін орындамағанына және сапасыз орындағанына қарамастан қабылдап алған. Сыннан кейін мердігерлер жұмсаған қаржына қайтаратын болды. Шұбарқұдық, Ойыл, Қобда жол бар. Оған біраз ақша бөленді. Енді осы бірінші қыркүйекке дейін біз 6 миллион теңге қаражат қайтарамыз. Республика бюджетінен біз подрядчик қайтарады. Ақтөбе қаласында 300 төсек орынға арналған туберкулезге қарсы диспансер құрылысы да аяқталмаған. Десе де облыстық құрылыс басқармасы мердігер ұйымға 1 миллиард теңге көлеміндегі қомақты қаржыны аванс түрінде аударып қойған. Бұл қаржының да есебі сұралды. 1 миллиард теңге ақша бөленді. Енді қазір таңда бізде ТЭО және ПСД корректировка жасайды. Сондықтан осы жылдың аяғына дейін осы бөлінген қаражат толық игереміз. Құрылысты тоқтату себебін айтсақ, сметалық құжатта балаларға арналған палаталар стандартқа сәйкес келмеді. Оның үстіне медициналық техникалық тұрғыдан кемшіліктер болды. Бұның бәрі тұрғындарға көрсететін қызмет сапасын нашарлатушы еді. Осы себепті құрылысты уақытша тоқтату туралы шешім шығардық. Есеп комитеті өкілдері өңірде бала саны аз болса да, жаңа балабақша мен мектеп салғалы жатқан әкімдіктің жоспарына да шүйілікті. Мәселен, 2016-2017 жылдары ұлттық қор мен жергілікті бюджет қаржысы есебінен жалпы білім беретін 16 мекеме салынған. Биыл және келер жылы тағы жаңа мектептер салу көзделіп отыр екен. Облыс әкімінің орынбасары мәселеге қатысты былай деп жауап берді. Биыл 26 жаңа мектеп салынып жатырмыз. Енді келесі жылға біз қосымша, біздің ойымша 20 жаңа мектеп салынамыз. Сондықтан біз трехсменный және аварийный школы жөнінде біз толық мәселе шешеміз. Есеп комитеті дерегінше мемлекеттік аудит қорытындысында Ақтөбе өңірінде 468 миллион теңгеге қаржылық бұзушылықтар анықталған. Қазір облыс 304 миллион теңгеден астам соманы мемлекеттік бюджетке қайтарған. Қалған қаржы осы 42 айына дейін өтелмек. Жұрағат Баман, Мансур Есқожин, Айнадин Молдабеков, Аманжол Байғазин, қорытынды жаңалықтар. 31 шілде күні Жамбыл облысында жүк вагондарының рельстен шығып кетуіне оның бүйір жақтаушысының сынуы себеп. Бір өндіруші шығарған аталмыш бөлшектің сыр беру 2010 жылдан бері осымен 14 рет тіркеліп отыр. Бұл туралы Қазақстан темір жолының мамандары мәлімдеді. Ал мұның алдында осындай бүйір жақтаушыларын алып тастау туралы ұсыныс айтылғанын жеткізді. Алайда жеке операторлар мұны орындамаған. Екі күн бұрын болған жағдай соның зардабы.
Кінәлі Искон Транс деген частный компания, кінәлі. Соның бәрі қазір комиссия мүшесі соның басында жұмыстарды аяқтады. Өзінің кінәлерін олар мойындап атыр. Бүкіл шығынды, келген шығынды, ана пойыздың ақауына байланысты, бәрін жөндеудің бәрін соқсілергінің мойындарына қойылады. Шығын демекші, оның жалпы көлемі кейін анықталады. Әзірше белгілісі жолдан кешіккен жолаушыларға 4,5 миллион теңге өтемақы төленген. Айта кетейік, апатқа байланысты 19 жолаушылар пойызының кестесі ауысты. Қазір оның 14-ті жоспар бойынша қатынай бастаса, қалғандары ертеңнен бастап өз уақыты бойынша жүретін болады. Кей бағыттарда кешігу 3-тен 18 сағатқа дейін созылды. Қолайсыз жағдайға тап болған жолаушылардан кешірім сұраймын. Сол пойыздарда болған 3000-нан астам адамның қазірге дейін 1400-і өтем ақысын алды. Оның көлемі кешіккен әр сағат үшін билет құнының 3% құрайды. Төлемді алу үшін Қазақстан темір жолына қарасты кассаларға баруға жет. Шығыс Қазақстанда орман өртін әуеден сөндіру жаттығулары өтуде. Орман шаруашылығын қорғау құрылымдары Ми-8 тікұшақтары мен жаңадан келген су шашу құрылғыларын тексеруге кірісті. Әуе көлігіне сыйымдылығы 2,5 тонналық арнайы ыдыс орнатылады. Шартты жалын құшқан аумаққа суды әуеден шашу қажет. Ұшқыштар өрт сөндіру бағытын желдің жылдамдығы мен жер қыртысының ерекшелігіне орай бекітеді. Мұндай жаттығу жұмыстары керек, себебі жыл басынан елдің шығысында 240 гектардай орман алқабы өртенеді. 90% пожаров тушится вручную. Өрт сөндіру көлігі өте алмайтын аймақтарда қолмен сөндіруге тура келеді. Адам аяқ жетпейтін жерлерде бар. Әуе көлігінің көмегі сол кезде айқын сезіледі. Міне жаңа су шашу құрылғысын байқап көрдік. Облыстың орманды қорғау мекемесі арнайы сатып алған. Өзгеде тақырыптар. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде бірыңғай электронды автоқұжат жүйесі енгізіледі. Мұндағы мақсат жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Бұдан былай көліктерді рәсімдеу шарасы толықтай автоматтандырылатын болады. Осы арқылы бірыңғай форматтағы электронды деректер қор жасалады. Жаңашылдық деректердің дер кезінде жаңарып отыруына мүмкіндік береді. Бұл туралы Еуразиялық экономикалық комиссияның кезекті отырысында сөз болды. Сондай-ақ одақ мүшелері қолданыстағы көліктер паркі талаптарын күшейтуге ниетті. Бүгіннен бастап Израиль Газа аймағына жанармай мен газ жеткізуді тоқтатты. Израиль қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше Газаға қысымның күшейтілуіне толастамай тұрған қақтығыстар мен шекарадан жарылғыш шаралардың ұшырылуы себеп. Израиль тарапы дәл осындай шараны бұған дейін де қолданған болатын. Ол кезде Керем Шалом шекара бекеті жабылып, тек азық-түлік пен дәрі-дәрмек жіті тексеруден кейін ғана өткізілген еді. Бұл әрекет Газа секторындағы әлеуметтік экономикалық жағдайды одан әрі ушықтыра түсуі мүмкін. Ал Израиль мен Иран арасы онсыз да ушығып тұр. Бұл жолғы шиеленіске Баб-эль-Мандеб бұғазы себеп. Өткен аптада Йемендегі хуситтер жасағы мұнда Сауд Арабиясының екі кемесін шабуылдады. Бұдан соң арабтар бұл жолмен мұнай экспортын доғаратынын айтты. Сауд Арабиясы басқарған халықаралық коалиция Йеменде 3 жыл бойы хуситтермен соғысуда. Діні шиит хуситтерді Иран қолдап отыр. Арабия түбегі мен Африка арасындағы бұғаз әлемдегі ең маңызды сауда жолдарының бірі. Араб мұнайы Азияға осы жолмен тасылады. Израиль экономикасы үшін де маңызды. Қытай, Жапония және Кореядан тауар осы жолмен жетеді. Ал ақш Түркияның ішкі істер министрі мен әділет министріне қарсы санкциялар енгізді. Осылайша түрік шенеуніктерінің Америка аумағындағы есеп шоттары мен активтері бұғатталып, ақш азаматтарына олармен іскерлік байланыс орнатуға тыйым салынды. Ақ үй баспасөз хатшысының мәлімдеуінше Сүлейман Сойлу мен Абдулхамид Гюлдің шіркеу қызметшісі Эндрю Брансонның қамауға алынуына қатысы бар. Эндрю Брансон осыдан 2 жыл бұрын Түркияда төңкеріс жасау әрекетін тергеу кезінде тұтқындалған еді. Ресми Анкара Вашингтонның бұл әрекетін жауласу деп бағалап, жауапсыз қалдырмайтын мәлімдеді. Ел жаңалықтарын ауысамыз. Жеке тұлғалар мен еңбек келісім шарттары бойынша туындайтын даулы мәселелерді сотқа жеткізбей шешуге мүмкіндік бар. Алматыда Кәсіподақ Федерациясы алаңында татуласу орталығы ашылды. Және жоғарғы сот пен Кәсіподақ Федерациясы арасында өзара ынтымақтастық жөнінде меморандум жасалды. Сарапшылардың пікірінше даулы мәселелерді сотқа жеткізбей реттеу тәжірибесі халық арасында сұранысқа ие болып келеді. Әсіресе еңбек келісімшарттарына қатысты шиеленістер көбірек кездеседі.
Қазір осындай қызмет көрсететін кабинеттер университеттер мен өндіріс орындарында ашыла бастаған. Мамандардың пікірінше жаңа қызмет түрі кейіннен насихатталып келеді. Енді дәл осындай бөлме кәсіподақтардың аймақтық орталығында ашылды. Кең әрі жарық бөлмелерде салалық мамандар кез келген азаматқа тегін кеңестер бере алады. Жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы дау-дамайды шешеді. Сотқа дейін. Өздеріңіз білесіздер, енді салалы мәселені шешеді, бұл еңбек дауына қатысты болады. Бізде қазір Алматы қаласында Казгуда бар, жаңа Қонаев университетінде бар осындай салалы. Ол енді Казгу мен жаңа Қонаев атындағы университетте студенттердің арасындағы дау-дамайларды, немесе студент және оқытушының арасындағы дау-дамайларды шешуге өзінің септігін тигізетеміз. Тегін медиаторлардың көмегіне және юристердің, тағы психологтардың көмегіне жүгінуіне болады. Дауласушыларды басқару, сосын дауласушылармен бөлек-бөлек кездесіп, олардың не себептен осы даудың ішінде жүрген анықтау, сосын оларға максимально көмек беріп, сол көмектің арқасында дауласушылар өздерінің сұрақтарын өздері реттеп алады. Біздің орталықта жұмыс істеп қызмет етіп жатқан 180 медиатор Қазақстанның түкпір-түкпірінде, олар 2017 жылы 3865 бітімгершілік рәсімін аяқтап, 3865 дауда тараптар өз дауларын өз қолдарымен реттеп, қарым-қатынастарын қалпына келтіріп, әрі қарай өздерінің жұмыстарымен айналысады. Елімізде 13 ұлттық холдинг жекешелендірілді, ал Қазақфильм жекешелендірілетін нысандар тізімінен алып тасталуы мүмкін. Шілдеге дейін саудаға шығарылған 502 нысанның 421-і сатылған, сату бағасы 216 миллиард теңге болды. Оның ішінде 29 республикалық меншік нысаны құны 26 миллиард теңге, сондай-ақ бағасы 49 миллиард теңге болатын 229 коммуналдық меншік пен 163 ұлттық холдинг нысаны бар. Жекешелендірілген нысандардың құны 1,4%-ға артығымен бағаланған. Негізгі түсімнің дені Самұрық-Қазынаның активтерін сатудан түскен. Жалпы құны 132 миллиард теңге. Мемлекеттік мүлік және жекешелендіру комитеті басшысының айтуынша, жыл соңына дейін тағы 87 нысан сатуға шығарылады. Кешенді жоспардың 63 ірі объектілерінің 15-і 110,5 миллиард теңгеге сатылды. Оның ішінде екеуі республикалық меншіктің және 13-ші ұлттық холдингтер объектілері. Алматы облысының Сарқан ауданындағы Бақалы елді мекеніне ауыз су құбыры тартылып жатыр. Шалғайдағы шағын ғана ауылдың тұрғындары үйлерінің орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылатынына риза. Өйткені ауылдағы су құбыры өткен ғасырдың 70-ші жылдарында істен шығып қалыпты. Ардақ Айбарлы әңгімелейді. Бақалылықтар ұзақ жылдар бойы міне осылайша құдықтың суын пайдаланып келді. Биыл өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша 181 миллион теңге бөлініп, ауылға ауыз су құбыры тартылды. Қазір үйдегі су кіргізіліп жатыр. Бақалы 300-ге жуық түтіні бар шағын ауыл. Халқының саны 1300-дей. Мұндағы әр үйдің ауласына мынандай құдықтарды көресіз. Оған көбі су соратын қондырғы орнатып алған. Жер асты суы 8-9 метрден шығады. Суы тұздылау. Ауыл тұрғындары алдағы 42 айынан бастап 180 метр тереңдіктен шығатын таза ауыз суды тұтынатын болады. Биыл құбыр тартылып жақсы болды. Сулардың бәрін уже түгел трассасын салып, уже үйдегі нелерін, входтарын дайындап қойды. Енді ары қарай тағы басқа бір адамдар келіп үйге жалғап береді деп отыр. Енді жақсы, қуанып отырмыз. Ауылдың ішін 16 шақырым су құбырын тартуымызден соның 95% бітті. Енді бұйыртса 42 бірдейін өткізсек деп отырмыз. Бақалының басына ауыз су келіп тұр. Жер асты суы ешқандай сорғының көмегінсіз, үлкен қысыммен сарқырап ағып жатыр. Сарқан ауданында 36 елді мекен болса, соның 26-сы орталықтандырылған ауыз су жүйесімен қамтамасыз етілген. Биылғы жылы ауданда тағы 3 елді мекеннің ауыз су жүйесінің жобалау сметалық құжаттамалары әзірленуде. Ол Еркін ауылы, Кәкімжан Қазбаев ауылы және Сарқан қаласының Дәу микрорайоны. Ол бойынша келесі 2019 жылға бюджеттен қаражат бөлініп, осы үш елді мекенге орталық ауыз су жүйесін тартылады деп жоспарланып отыр.
Бүгінде Сарқан ауданындағы ауылдардың 72, ал халқының 90% ауыз сумен қамтылып отыр. Алматы облысы бойынша бұл көрсеткіш 87%-ға жетті. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар Алматы облысынан. Жетісудың Талдықорған өңіріне табиғи газ жеткізу жұмыстары нәтижелі жүріп жатыр. Көгілдір отында енді тек тұрғындар емес, кәсіпорындар да пайдалана бастады. Мәселен, облыс орталығына жақын жердегі Көксу қант зауыты биыл жаңғыртылып, көгілдір отынмен жұмыс істеуге көшті. Бұрын жылына экологияға көп зиян келтіретін 10 мың тонна мазут пайдаланатын. Алдағы мақсат та маңайдағы шаруа қожалықтарын 240 мың тонна қант қызылшасын қабылдап, одан 28 мың тонна таза қант өндіру. Айта кетейік, Алматы облысы биыл қант қызылшасының алқаптарын 11 200 гектарға жеткізіп отыр. Сондықтан қант зауыты шикізаттан тапшылық көрмейді. Жайылымдық жерлерді тиімді игеруде баламалы энергия көздерінің пайдасы зор. Бұны сыр бойындағы шаруалар іс жүзінде дәлелдеп отыр. Шопандар әсіресе жер астынан су шығаруға және тұрмыстық қажеттіліктер үшін күн панельдерін пайдалануға көше бастаған. Ал мұндай жаңашылдықтарға мемлекет тарапынан қомақты қолдау да бар екен. Әрғарай Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Жаңақорған ауданының Бесарық ауылында төрт түлікті тең өргізіп отырған Нышанбек Молдашев малшылар үйімен жылжымалы қосындарын түгел күн панельдерімен жабдықтап қойған. Бұған дейін шопандар электр қуатын алу үшін тонналап жанар жағармай тұтынып келді. Енді олар тоқ көзін тәулік бойы пайдалану мүмкіндігіне ие болып отыр. Жайылма ауылының шаруашылықтары да күн энергиясының игілігін көруде. Жарық келгелі тұрмысымыз да жайлана түсті, дейді олар. Бұрын мотормен отырдық, мотор оталдырасын, оны суыңды жинайсын. Мынада бірақ қосасында. Енді мына екі айда болды, балдар өздері рахатына пайдаланып отыр. Малшылар үйімен жылжымалы қосындарға орнатылған күн панельдері арзан дүние емес. Алайда жайылымдықтар мен шабындықтарға су шығарып, төрттілікті көбейтуге бел буған шаруашылықтар осындай технологиялық жаңашылдықтар үшін мемлекеттік қолдауға ие болып отыр. Жайылымдық жерлерді дамыту үшін осы құдықтар қазылған, ұңғымалар қазуға және олардың жа күн панельдері, олардың көшпелі вагондарына бізде осы 80%-дай жағы субсидия төленіп келеді. Біздің қазірдің бүгінгінің өзінде 67, биылдың өзінде 67 құдық қазылып отыр. Соның есебінен бізде қазір оның үстінде гектардай бізде шабындық жерлер қазір игеріліп жатыр. Өткен жылы Сыр өңірінде 35 шаруашылық баламалы энергияны пайдалана бастаса, тек биылдың өзінде 56 кәсіпкер өз қожалығына осы технологияны енгізген. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы. Отандық фермерлер өнімен астық сапасын арттыру үшін австриялық бактерияларды қолданады. Қазақстанда пайдалы микроағзаларды өсіретін екі шағын зауыт ашылды. Бұл микроағзалар егін шаруашылығын тиім дамытуға септігін тигізеді. Алғаш кәсіпорын Қазақстанда ірі егін шаруашылығымен айналысатын Қарағанды облысындағы қожалықтың бірі экологиялық таза өнім өндіруге бет алды. Олар органикалық егін егеді. Эко өнімді өндіру үшін 3 гектар жер бөліп, жаңа технология тәсілдерін баптап жатыр. Халықаралық деңгейдегі технологияның арқасында қатты бидай сұрыбын өндірмек. Топырақты химиялық препараттармен уландырмай, таза ұстау үшін жаңа қойма мен техника қажет. Бұл мақсатқа қомақты қаражат жұмсаудың шешімі бір ол пайдалы микроағзалар. Ол үшін шаруа қожалығы австриялық технологияны пайдаланып, қажетті бактерияларды көбейтетін шағын зауыт салды. Былтыр Қарағанды мен солтүстік Қазақстанда біз биопрепараттарды сынап көрдік, нәтижесі керемет. Астық пен оның сапасы 15-20%-ға артты. Біз қолданатын барлық заттар табиғаттан алынған экологиялық таза. Өзге де тақырыптар. Петропавлдық 4 жасар бүлдіршінге шұғыл жәрдем қажет. Белгісіз ауруға шалдыққан кішкентай Расулдың денсаулығы күн санап асқынып барады. Қазақстандық дәрігерлер балаға нақты диагноз қоя алмай отыр. Ал шетелдік емханаларда тексерілу үшін қомақты қаржы қажет. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Әлі байқаған жоқпын өзіме, мен Расул деп айтқанда маған көзіме қарамайды. Ажар Нұржанның күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылғанына бірнеше ай болған. Өйткені бауыр еті баласы Расулдың жағдайы уақыт өткен сайын қиындап барады. Бүлдіршін қазір төсекке таңылып, тіпті айналаны сезуден қалған. Қазір зондпен тамақтандырамын оны, кішкене басында аузынан беремін, сосын
күші жоқ болып кетеді, уже шаршайды. 2 сағат ұйықтайды, 2-3 сағат ұйықтамайды, судорог ұстайды. Расулдың дертіне дауаз деп атанасы Астана мен Омбы қалаларына да барған, алайда екі елдің дәрігерлері әртүрлі диагноз қойып отыр. Алдын ала болжам бойынша бүлдіршіннің орталық жүйке жүйесі зақымданған. Квота беру мәселесін денсаулық сақтау министрлігі шешеді. Ол үшін біз барлық құжаттарды рәсімдеп Астанаға жібердік. Ал балақайдың жағдайы ауыр. Қазір Алматыдағы әріптестерімізбен байланыс орнатып, қолымыздан келген жасап жатырмыз. Қандай дертке шалдыққанын білу үшін Расулды шетелге апарсақ дейді атанасы. Алайда қазақстандық дәрігерлерден тиісті құжаттарын ала алмай отыр. Нам не хватает этого. На Корею, допустим, или на Израиль. Израиль не болмаса, Корей еліне барғымыз келеді. Ол үшін бастапқыда ғана 14 миллион теңгедей қаражат қажет. Диагнозы нақты қойылса, тағы ем-дом шаралары бар. Ал Расулдың жағдайы болса, қиындап барады. Бүлдіршіннің ем-домына деп өңірде түрлі қайырымдылық жәрменкелері өткізілуде. Нәтижесінде 10 миллион теңгеден астам қаржы жиналды. Алайда ол жеткіліксіз болып тұр. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар. Петропавл. Осы жағдайға байланысты біз денсаулық сақтау министрлігіне хабарласып, мәселенің мән-жайын айтып беруді сұрадық. Маңызды мәліметтер анықталса, өздеріңізбен бөлісетін боламыз. Тілшілеріміз жағдайда бақылап отыр. Қазір өзгеде өңірлерден қысқа да нұсқа ақпараттар. Ақтөбеде ұйымдасқан қылмыстық топтың жетекшісі мен мүшелеріне үкім шықты. 9 ай созылған қылмыстық істе 26 адам жауапқа тартылды. Оларға мұнайды заңсыз тасымалдау, заңсыз сату деген айып тағылды. Осы топты құрды деп айыпталған Ізбасаров 12 жылға сотталып, мүлкі тәркіленді. Өзге мүшелерге 3 пен 11 жылға дейінгі мерзім кесілді. Қылмыстық топта облыстық ішкі істер департаменті басшысының бұрын орынбасары Аханов болған. Ол қылмыскерлерге заңсыз тасымал жасауға көмектескен деп айыпталды. Ал Батыс Қазақстан облысында дәрігерлер тапшы. Бүгінде 215 маманның орны бос тұр. Сыбайлас жемқорлықпен күрес департаменті жанындағы мониторингтік топтың кезекті отырысында медициналық қызмет көрсету сапасы мен дәрі-дәрмекпен қамту жайы сөз болды. Бүгінде емханаларда электронды кезек пен электронды денсаулық төлқұжаты енгізілген. Алайда халықтың наразылығын тудыратын күрделі мәселелер әлі де бар. Ақтөбе облысында мал ұрлығы өршіп тұр. Өткен аптада 8 қылмыстық іс тіркелді. Алтауының ізі суымай ашылды. Ырғыз ауданында мал ұрлығымен айналысқан топ әшкере болды. 4 күдікті қамауға алынып, тергеу басталды. Негізінен ұрылар 4 түлікті жайылымнан айдап кеткен көрінеді. Жоғалған мал иелері бірден арызданбай қайтып келедіге салып, текке уақыт жоғалтады. Нәтижесінде іздеу шараларда қиынға түседі. Қазір мал ұрлығының алдын алуға жол патрульдік полициясы да көмекке келген. Теміртау қаласының ауасын тазарту үшін қанша және қандай ағаштар қажет? Бұл сауалға дендрологиялық жоспар жауап береді. Металлургтер шаһарында аталған жоспарда құрастырудан сайыс өтіп жатыр. Бұл мақсатқа 29 миллион теңге қаржы бөлінген. Қомақты қаражатқа қаланы толық көгалдандырып, экологиялық ахуалын жақсарту жоспарланған. Кей кәсіпорындар жаңғырту жұмыстарын бастап кетті. Жаңа сүзгілер орнатылып, тазарту құралдарының жобалық сметалық құжаттары әзірленген. Қалада 5000-нан аса ағаш егілді. Жамбыл облысындағы Шохан Уәлиханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасындағы 5705 баспаның электрондық нұсқасы жасалды. Цифрландыру жобасы аясында мекемедегі 10000-нан астам құнды кітаптың 5588-і Шохан асулары бағдарламасы бойынша 40 кітап, жергілікті ақын жазушылардың 77 жазбасы электрондық жүйеге көшірілді. Цифрландыру дәуіріне енген кітапхана ұжымының жұмыс режимі де өзгерген. Бүгінде кітапханашылар 3 бағытта жұмыс істеп жатыр. Алматыда сәулеті келіскен бірнеше ғимарат тарихи мәдени мұралар тізіміне енеді. Олардың ішінде ерекше стилде салынып, қала жарын айшықтап тұрған нысандар көп. Солардың бірі іргес осыдан 35 жыл бұрын қаланған кешеннің құрылысын отандық сәулетшілер жобалаған. Ерекше қорғауға алынатын ғимараттың қалай салынған әріптесім айтып бермек.
Бұл баспалдақ шыңға біткен шынарға беттейді. Телевизиялық орталық жобасын әзірлеген сәулешілер хабардың әйгілі ғимаратын алып баратын жолды тап осылай суреттеген еді. Шынында қабырғалары әйнекпен қапталып, бағаналары гранит тастарымен бекеген нысан қаладағы биік жерлердің біріне салынған. Алыстан мен мұндалап тұрған бұл ғимаратты қала тұрғындары мұздықтарға да ұқсатады. Өйткені мұнараға ілінген оюлы тастар құдды алып құрылысты мұзбен қаптап тұрғандай. Аппаратты студиялық кешен отандық телевизия тарихында хабар тарату орталығы болып құрылған алғашқы нысандардың бірі әрі бірегейі. Ғимарат кескінін отандық сәулешілер жобалаған, ал технологиялық жабдықтарды Мәскеудегі байланыс институтының қызметкерлері орнатқан. Орталықта телевизиялық бағдарлама түсіруге арналған бірнеше үлкен студия бар, одан бөлек мұнда дыбыс жазатын арнайы цех жұмыс істейді. Телевидение бұл өнер, ол өмірдің айнасы. Сондықтан біз ғимарат қабырғасын әйнектерден тұрғыздық. Шыны нәзік материал көрінгенмен өте берік келеді. Кейін оларды гранит тастармен қаптадық. Бұл жобаны ойластыруға ұзақ уақытымыз жұмсаған едік. Нәтижесінде сәулеті ешбір ғимарат ұқсамайтын тың туын әзірлеп шықтық. Әйгілі ғимарат жуырда Алматыдағы тарихи мәдени мұралар тізіміне енеді. Қала басшылығы шаһардың ажарына көрік қосқан нысанды ерекше қорғауға алып, арнайы мәртебе береді. Тарихи мәдени мұралар тізімі жақында тағы 5 нысанмен толықпақ. Олардың қатарында Тұңғыш президент атындағы саябақ, Алматы арена мұз кешені, Өмірбек Жолдасбеков атындағы студенттер сарайы, Алматы технология және бизнес университеті, Қазақстан менеджмент, экономика және болжау институтының ғимараты бар. Еліміздегі тарихи мәдени құндылықтарды көздің қарашығындай қорғауымыз керек. Олар өткен күннен белгі береді. Комиссия мүшелері қаладағы көне нысандарды іріктеген кезде, ең бірінші олардың тарихи маңызы мен сыртқы кейіптеріне мән береді. Сондай-ақ ғимараттың танымалдылығы ескеріледі. Қазір Алматыда 100-ден аса нысан тарихи мәдени мұралар тізіміне енген. Оған қоса 31 ескерткіш мемлекеттік қорғауға алынған. Мамандар аталған ғимараттарды жөндеу жұмыстары құзырлы орындардың рұқсатымен ғана жүргізіледі дейді. Ал сыртқы кейпін өзгертуге мүлдем тыйым салынған. Өйткені қала тарихынан сыр шертетін бұл нысандар бағзы қалпын сақтап қалуы тиіс. Дастан Сейілханұлы, Кенже Амраев, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Қостанай облысының Арқалық қаласында жыл басынан бері 2 балабақша ашылды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестігі аясында тапсырылған мектепке дейінгі мекемелерде қазіргі кезде 200 бала тәрбиеленіп жатыр. Осындай серіктестік негізінде әлеуметтік нысандар салуға тағы да ұсыныс білдіріп отырғандар бар. Тілшіміздің репортажы. Талай жылдардан бері қаңырап бос тұрған нау ғимарат бүгінде танымастай өзгерген. Оны қалпына келтіруге жергілікті кәсіпкер Абай Мұқанов 328 миллион теңге жұмсаған. Қазір мұнда 150 балаға арналған балабақша. Іші кең, жарық, заманауи талапқа сай толық жабдықталған. Робототехника және 3 жылдық біз білім береміз. Біздің бүлдіршіндеріміз қазіргі уақытта роботты қалай құрастырып, және оны қалай игеру жөнінде білім алып, тәрбие алып жатыр. Мынау мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде Арқалықта пайда болған тағы бір балабақша. Алдыңғысынан шағындау демесең, білім тәрбие беру үстінде айтарлықтай айырмашылық жоқ. Бұл балабақшада ата-аналарға, балаларға ыңғайлы болу үшін жаңа қызмет түрі енгізілген. Біздің балабақшамыздың ерекшелігі, бізде осы өзімізде жекеменшік көлігіміз бар. Сол көлікпен таңертең үйлерінен алып келеміз, кешкілік үйлеріне ата-аналарына табыстаймыз. Арқалықта балабақша кезегінде тұрғандардың саны әлі мыңнан астам. Алғашқылардың егісі түрткі болды ма, қазір мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша мектепке дейінгі мекемелерді салуға ниетті кәсіпкерлер пайда бола бастаған. Бізге қазір 3 кісі келіп ұсыныс айтып отыр, осы серіктестік арқылы балабақша салуға. Бұрынғы бізде бірінші орта мектебінің маңайында балалардың жатақханасы болған, соны балабақша ретінде салғылар келеді. Оның барлық жобалары уже жасалынған. 94 балаға арналды. Ресми мәліметке сүйенсек, қазір Арқалықта бүлдіршіндердің 90%-ға жуығы балабақшамен және шағын орталықтармен қамтылған. Алдағы 3-4 жылда оны 95%-ға жеткізу көзделіп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы. Биыл еліміздің оқу орындарына 53.500 мемлекеттік грант бөлінеді. Оның 24.000-ы техникалық мамандықтарға бағытталған. Ал 9.000-нан астамы педагогикалық, 2.785-і ауылшаруашылық және ветеринарлық мамандықтарға үлестірілген. 2.700-і медицинаға бөлінсе, ең аз грант саны заңгер мамандығына 100 орын қарастырылған.
Биыл мемлекеттік грантқа өтініш берген 75 мың түлектің қайсы тегін оқи алатыны осы аптада белгілі болады. Білім саласына қатысты тағы бір ақпарат. 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап елімізде сырттай білім алу жүйесі тоқтатылады. Бірақ дәл қазір сырттай оқып жүрген студенттер оқуын аяқтап дипломдарын алады. Бір айдан кейін жаңа оқу жылы басталады. Биыл ел бойынша 385 мың бала 1 сыныпқа барады деп болжанып отыр. Білім және ғылым министрлігі оқулықтар мен қамту мәселесін жіті назарға алдық дейді. Елімізде жылдағыдай дәстүрлі мектепке жол қайырымдылық акциясы басталды. Бірыңғай мекте формасы біздегі білім жүйесі мұндай талапқа остан 2 жыл бұрын көшкен болатын, алайда әр білім ошағына мекте формасын өздері таңдауға ерік берілген. Биыл атыраулық мектептер мұндай таңдаудан да бас тартып отыр. Аймақтағы 193 мектеп толығымен ортақ киім үлгісіне көшпек. Өте сапалы киімдері. Кішкене қымбаттау енді ата-аналар үшін де кішкене қымбаттау болып тұр, бірақ базарда арзан болғанмен оның сапасы шамалы. Бір текті киім болса екен деп біз ата-аналар соны қалайды. Ортақ оқуш формасына көшу ата-аналардың ортақ ұстанымы дейді білім басқармасы. Жалпы ата-аналар жиналысында осы киім үлгілері мақұлданыпты. Перзентін қайдан қалай киіндіру әр ата-ананың өз құзырында дегенмен ортақ талап бар. Мектеп формасын кез келген ателье өндірістік орындардан тіге аласыздар, сауда орталықтардан сатып аласыздар және ісмер ата-аналар өздері де тіге алады. Бірақ бірыңғай мектеп формасының ұсынылған үлгісі сақталу керек. Енді тура бір айдан соң басталатыны жаңа оқу жылында Қазақстан бойынша 3 миллионға жуық бала мектепке барады. Соның 385 мыңы алғаш рет мектеп табалдырығын аттамақ. Оқушылардың үлес алмағы бойынша Түркістан облысы алда тұр. Бұл өңірде барлығы 454 мың оқушы жаңа оқу жылында мектепке барса, соның 55 мыңы 1 сыныпқа баратын бүлдіршіндер. Бұл көрсеткіштер 1 қыркүйекке қарай өзгеруі кәдік. Ал әзірге білім және ғылым министрлігі барлық мектептерді оқулықтармен қамту жұмысын жіті назарға алған. Жылдағыдай жетіспеушілік болмайды деп сендіріп отыр. Бұл мәселені білім және ғылым министрлігі үнемі бақылауда ұстап келеді. Оқулықты жеткізудің әр қадамын үйлестіріп отырмыз. Осы мақсатта министрлік жол картасын жасап шығарды. Шілде айында баспаханалармен келісімге отырып, оны жеткізуші компаниялар арасында тендер өткізілді. 1 тамыздан бастап әр мектепке жеткізіп жатырмыз. Ал бүгіннен бастап ел бойынша дәстүрлі мектепке жол акциясы басталды. Аз қамтылған отбасылар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға арналған акция осымен 10 жыл бойы үздіксіз өткізіліп келеді. Осы жылдар ішінде 2 миллионнан астам балаға көмек көрсетілген. Акцияны өткізу кезеңінде қоғамдық байланыс үшін жедел желі үздіксіз жұмыс ұйымдастырылатын болады. Ірі сауда орталықтарында оқушыларға қажетті кезекті бағдарламалар үшін гуманитарлық көмек пункттары құрылатын болады. Биыл акция аясында 320 мыңнан астам қамкөңіл балаға көмек көрсету көзделіп отыр. Осы ретте білім және ғылым министрлігі Атымтай Жомарт азаматтарды шараға қатысып балалардың білім алуына мүмкіндік беруге шақырады. Гүлжан Марқабаева, Арыстанбек Кенже, Аян Сәрсенбаев, қорытынды жаңалықтар. Аптап ыстықтан Италияның 18 қаласында қауіптің ең жоғарғы деңгейі жарияланды. Осы елдің денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, әсіресе елдің солтүстігі мен орталығында күн қызуы қайтпай тұр. Рим, Милан, Турин, Венеция, Флоренция қалаларында ауа температурасы 40 градусқа дейін көтерілді. Антициклон Сахара шөлінен келген, оған Люцифер деген ат берілді. Синоптиктердің айтуынша, аптап ыстық соңы нөсер мен екпінді желге ауысуы мүмкін. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағында хабармен бірге олай қағайын.